Қыздар, сәлем. Бүгін біз Инстаграмда ана көп текстті, мына жерге өзі санаулы ғана текст сияды ғой. Ары қаратай көп текст жазу үшін не істейміз, соны үйретемін. Ол үшін мына біздің аккаунтымыздың жоғарғы жағында 3 нүкте бар. Редактировать профиль дегенге кірмейсіздер. Жоғарғы жақта 3 нүкте. Соның ішінде, міне қараңыздар, переключить на профиль компании дегенге басасыздар. Продолжить дейміз, продолжить, продолжить, продолжить деп баса береміз. Пропустить дейміз. Личный блокты алайық. Далее. Мына жерге электронный почта жазсаңыздар болады. Мысалы, сізге жазса, сізге жазатын болса, мысалышы, осы шығатын болады. Осы жерге жазған почталарыңыз. Сондықтан, и мына адрес деген жерге, қыздар, мына точный адрес деп тұр ғой. Вот сол жерге жазамыз не керек екен. Міне Алматы, Қазақстан дейміз. Точный адрес деген жерге өзіңізге керек текстті жазсаңыздар болады. Уақытша интернет магазин деп жазып қояйын, е? Аха, готово, готово дейміз. Перейти в профиль. Міне, қыздар, интернет-магазин деп тұр, Алматы, Алматы, Қазақстан деп тұр ғой. Яғни, жәнегі точный адрес деген жерге қалағаныңша текст жазсаңыздар болғаны. Егер Фейсбукпен прикреплять ету керек болса, Фейсбукпен прикреплять ете берсеңіздер болады. Точный адрес деген жерге не жазғыларыңыз келеді, соны копировать етіп апарып қойсаңыздар да болады.